Адамгершілікті тәрбиелеу. Ата-аналар ең маңыздысы ұлының немесе қызының қандай маман екендігі емес, ең маңыздысы олардың нағыз адам екендігі деп жиі айтады. Ата-аналардың бұл сөздерінен өз бала-шағасының адамгершілік бейнесі жөнінде де қамқорлық жасайтыны көрінеді. Шынында, кім кеңес адамы болмасын, ол өзінің отанын жанындай сүйеді де оның жауын жек көреді. Олардың өмірінде еңбек қажеттілігі барған сайын артып келеді. Ол команданың сенімді мүшесі, дастық пен дастықты жоғары бағалайды. Ол адамдарға, барлық нәсілдер мен ұлттардан еңбекшілдарға сүйіспеншілік пен құрметпен қарайды. Шынайылық пен адалдық оған қымбат. Менмендікті, тойымсыздықты, жатып ішерлікті, әділетсіздікті мейлінше жек көреді. Коммунизм негізін қалаушының моральдық кодексі бұл партия бағдарламасының принциптері мен совет адамдарының күнделікті қарапайым өмірі. Адамның моральдық бейнесі оның бүкіл өмірі мен іс-әрекетінде дамиды. Бірақ адамзаттың негізгі бейнелері балалық, жеткіншек, жасөспірімдік кезде қалыптасады. Әрі қарай жаңа адамгершілік қалыптың пайда болуынан гөрі бойындағы бұрынғы бары дамиды немесе тәрбиедегі кемістік жөнделеді. Балаларды мектеп, семья, қауым тәрбиелейді. Бала өмірінің алғашқы жылдары ең алдымен семьяның ықпал етуімен өтеді. Сөйтіп, ата-ана үлгісін тез қабылдай қойған балалар олардың дұшпандық пен жаулық, жақсы мен жамандық жөніндегі түсініктерін де ұғып алады, моральды да солардан үйренеді. Одан арғы негізгі тәрбиеші мектеп болады. Дегенмен, мектеп оқушылары үшін де отбасы мен ата-ана ықпалы өте маңызды. Үлгілі тәрбие баланың сана сезімін дамытып, жақсы әдеттер мен дағдыларды қалыптастырады. Ересектер мен жолдастарды сыйлауды, балалармен дос бола білуді, жәндіктерге жақсы қарауды, өзіне керегін өзі істеп алуды, үй ішіне көмектесуді, тек қана шындықты айтуды және ата-анасы түсіндіріп, санасына сіңіреді. Ата-ананың сөзі ертегі алғашқы кітап, осының бәрі балада мораль жөнінде алғашқы түсінік туғызады. Ал ата-ана өзінің сөзін қалай айтуы керек? Егер айқай-шусыз айтылса, оны тіпті кішкентай балалар да жақтырмайды. Ал ересектердің оған ашуы келіп, ерегісіп, байсалды түрде тілектестікпен білдірсе, ол баланың ойынан әрең орын алады. Ең дұрысы, құбылыстар мен іс-әрекеттер жөнінде баламен бірге ой жүгіртіп, оның бағасын іздеп, қорытындысын өз бетінше шығаруға жетелеу керек. Ересектерге өз пікірлерін жеткізу үшін дәлелдер жеткілікті табыла береді. Бірақ өнегелілікпен жалықпай, баланың өзіне де солай деп ойлаймын деген пікір қалдыраң қағып, пікірлерінің бір жерден шыққанын түсіндіру керек. Ата-аналар балаларға тек түсініп қана қоймай, сонымен қатар өзінің мейірімділік пен жауыздыққа қалай қарайтынын бастарынан өткізуге үйретеді. Мұндай ренішті бастан кешіруге күнделікті өмірдегі жай ғана оқиғаның өзі себеп болады. Жолдасына көрсетілген әділетсіздік баланы қайғырып, зығырхананы қайнатып жіберуі мүмкін. Ясын қатыгез ұлдар бүлдірген панасыз балапандарға немесе қабығы қурап қалатын ағашқа ол аянышпен қарайды. Көк-жасыл достарына жасалған ақауды ол жан-тәнімен сезінгендей болады. Кітапта, экранда немесе театр сахинасында болып жатқан ақиғалардың балаларға қалай күшті әсер ететіні де белгілі. Олар өздері жақсы көретін кейіпкерлеріне ақыл кеңес береді. Олардың қуанышы мен қайғысына ортақтасады. Оның жауларын ызалы сөздермен іліп тастайды. Чапаев кинофильмінде Чапаевтың рөлін атқаратын белгілі кеңестік артист бар. Бабушкин жұртқа аты аңызға айналған дивизия бастығының өлімімен келіспей Орал өзенінен жүзіп шығады деп, оны тірі көруді қалаған үмітпен фильмді бірнеше рет қайта көрген ұл бала туралы әңгімелеп берді. Баланың жаман қылығына қайғыру өте маңызды. Күндердің бір күнінде Комсомольская правда ата-ана тәрбиесін өнеге тұтып, ақыл үйреткені туралы болай деп жазды. 11 жасар ұл наубайханаға қысылып келіп, кешірім сұрағысы келді. Бала қосымша ақшаны мен анама қайырғаным жоқ деп түсіндірді ұл. Тәте, сізді берген жоқпын дедім. Бала марка жапсыратын альбомға ақша жинап жүр екен. Ал анасы оған кісіні қарап, ренжіткенін түсінуіне көмектесті. Балаға біраз күш жұмсаған кешірім сұрау жөніндегі өтініш пен жаман қылығы үшін көзелісі бітті. Бірақ ол терең із қалдырады. Адалдық және адамды құрметтеу туралы айтылған ешқандай да уағыз мұндай нәтиже бермес еді. Баланың сана сезімінің дамуы адамгершілікке тәрбиелеуде маңызды мәңгейі.
Алайда ата-аналар өз тәжірибелерінен балалардың қандай да болмасын қылықты дұрыс бағалап, оларға аюшылық білдіре алатынын, сонымен қатар дұрыс істемеуі де әділетсіздік жасап, немқұрайды қарауы да, көңілі жабырқаған істен бас тартуы да мүмкін екенін біледі. Баланың тәжірибесіне ойы мен сезімі қосылып, оның мінез құлқында көрініс табу қажет. Балаға анасының жұмысы көп екенін түсіндіріп, оны мен баланың көңілін бөліп, оны іс жүзінде анасына көмектесуге үйрету керек. Құрбыларыңмен тату болу керек, ойыншықтарыңды бөлісіп ойна, қиын істе оларға көмектес дегенді де жиі айта беруге болмайды. Жолдасына көмектесу, олармен бөлісу тілегі әдетке енгенде ұжымдастық пен татулық баланың адамгершілік қасиетіге айналады. Балаларды әртүрлі міндеттерді орындауға үйрету керек, өз заттарын тәртіппен ұстау, белгіленген режимді сақтау, жолдастарын, үлкендерді құрметтеу – бұл адамгершілікке тәрбиелеудің әуелгі қадамы. Балалар есейген сайын олардың алдынан шығатын өмірлік мәселелер де күрделене түседі. Жексенбілікке, жолдастары футболға билет әкелгенде бару керек пе, жоқ па, досының теріс қылығы туралы шындықты айта ма, жоқ па, өзінің қатесін мойындау керек пе. Кез келген қиын жағдайдың өзінде бала алдынан тек қана тура жолды көруі керек. Баланы адамгершілікке тәрбиелеудің негізі отбасында қаланады, әрі қарай мектеп дамытады. Егер мектеп баланы қайта тәрбиелеуден бастамай, оның мектепке дейін алған тәрбиесін жалғастыра беруге кіріссе, ал баланың теріс бағыт бағдарларын түзету үшін қиналып сыналмай, оның адамгершілік қасиеттерін арттыра түсумен айналыса, жақсы болатыны ескерілді. Егер мектеп оқытатын ақиқат семьяда оқытылатын ақиқатпен үйлесім тапса, оқушы ұстаздарға, жолдастары ұжымына сенеді. Оның өз ата-анасы мен жалпы адам баласына деген сүйіспеншілігі артып, нығая түседі. Егер баланың жақын адамдарына деген сенімі ақталмай, оларға деген көңілі қалса, бұл әрине жаман жағдай. Отбасы оның бүкіл өмір стилі, ата-ананың адамгершілік сенімі мен сезімі, олардың бір-біріне айналасындағы адамдарға, қоғамға қарым-қатынасы, осының бәрі балалық шақтағы ең терең әсер. Олар жарқын әсерлер болуға тиіс.